Нью-Йоркте жүздеген адам өтіп бара жатқан жылдың ең жағымсыз естеліктерін қағазға жазып, кейін оны ұсақтады. Бұл үшін Таймс-скверде қағаздарды бөлшектейтін арнайы аппарат қойылып, ниет білдірушілерге парақ пен қалам таратылды. Қала тұрғындары мен қонақтары өздерін мазалайтын түрлі ойларын, ұнамсыз әдеттерін, ренжіскен адамдардың есімін 2014 жылы бастан кешкен қиындықтарын қағазға түсірген. Кейбіреуі жағымсыз жайттарды еске түсіретін заттарын балғамен сындырды. Бұндай қызықты акция Нью-Йоркте 2007 жылдан бері үздіксіз өткізіліп келеді.